Балғын аспашыларға осындай студия ашу идеясы Наталья кәсіпкердің көптен бері ойында жүрген. Бұл ойын тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында қолға алуға ниеттенген, бірақ бәрі уақыттың еншісінде. Екіншіден қаржыға келіп тірелетіні сөзсіз. 1991 жылы Наталья Михайлынка кулинарлық училищені тамамдаған. 2019 жылы бастау бизнес жобасы бойынша кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеру курсынан өткен. Ал студияны ашу туралы арманы биыл жүзеге асып отыр. Это то, что я умею, то, что мне приносит радость. Бұл менің қолымнан келетініз. Әрі мен бұдан керемет әсер аламын, ләззат табамын, шабыттанамын. Сол себепті дәл осы салада жұмыс істеген өзіме ұнайды. Қызығушылығы бар балалардың осы үйірмеге қатысқанын қалаған едім. Бірақ қалада ондай студиялар болған жоқ. Сол себепті осы орталықты аштым. Музыкада зал. Сколько тебе лет? 7. Я люблю писа. Шеберлік сабақтары аптасына 3 рет өткізіледі. Балалар тек тағам әзірлеуді ғана емес, сонымен қатар уақыттарын көңілді әрі ұтымды өткізе алады. Аспашының көмегімен тамақ әзірлеудің құпиясын білгісі келетіндер де көп. Бір тағам түрін үйренуге мүмкіндік бар. Оқу бағдарламасы ұлттық тағамдардан бастап итальяндық асхананың құпияларын да меңгеруге бағытталған. Я пришёл сюда, чтобы научиться готовить пиццу. Мен пиццаны дайындауды үйрену үшін келдім. Үйде тамақ пісіруді анама тамақ әзірлеу кезінде көмектескенді жақсы көремін. Келешекте аспашы болатын сияқтымын. Курстан өткендерге дипломдар мен сертификаттарын орнына дәмді тамақ дайындаудың шебері атануға кепілдік беріледі десек артық айтқандық емес. Асхана әлеміне саяхаттаушылардың легі көбіне жазғы мезгіліне тұспа-тұс келеді дейді бас аспас. Гүлзада Шайдуллина, Айгерім Бегенова, Марат Ахметжанов, Берік Манап, Көкші ақпарат.